Тарих ағай. Сәлем-сәлем, достар. Бүгінгі тақырыбымыз Қасым хан туралы болады. Қазақтың ұлы хандарының бірі, Қазақ хандығының негізін қалаушылардың бірі. Әз Жәнібек ханның ортаншы баласы және Шайбанидтер мемлекетінің ханы Мұхаммед Шайбани ханның бөлесі. Қасым ханның ішкі және сыртқы саясаты, ел басқару әдісі тағы басқа жөнінде мәліметтер өте аз. Жазылған еңбектердің бәрі Дулатидің Тарихи Рашиди атты шығармасына сүйенеді. Қасым хан билеген кезеңде қазақтар мен Шайбани әулеті арасында Сырдария маңындағы қалалар үшін қақтығыстар мен соғыстар одан әрі жалғасты. 1513 жылдың қысында Шайбани хан әскери Ұлытау бөктерінде отырған Қасым хан ұлысына шабуыл жасайды. Оларға күшті тойтарыс бере алмайтынын білген Қасым хан шегіне отырып, тұтқиылдап, шабуыл жасап, дұшпан тас-талқанын етеді. Сол жылдың соңында Шайбани хан Мервы түбіндегі Хорасанда Иран шахымен шайқаста қаза табады. 1515 жылы Сұлтан Саид Шығыс Түркістанға кеткен соң Қазақ хандығының Жетісудағы билігі нығая түсті. Батыста оның қоластына Ноғай ордасынан кеткен рулар мен тайпалар келіп қосылды. Хандықтың шекарасы оңтүстігінде Сырдарияға дейін, оңтүстік шығысында Жетісудің едәуір бөлігін, солтүстік батысында Жайық өзені аңғары мен солтүстік шығысында Ұлытау және Балқаш көлінен өтіп, Қарқаралы тауларының сілемелеріне дейін кеңейді. Халықның саны 1 миллион адамнан асты. Оның тұсында қазақтар батыс Еуропаға дербес этникалық қауым ретінде танылды. Сыртқы саясатта Қасым хан Сырдария бойындағы қалалар үшін Шайбани әулетімен күрес жүргізіп отырды. Қасым хан өзінің билік құрған кезеңінің басында Сайрам қамалын алды. Қазақ хандығының орыс мемлекетімен елшілік байланысы басталды. Түрік басшыларымен жазысқан хаттарында Қасым хан қазақтардың батыс бағытындағы иеліктерінің кеңейіп бара жатқандығы туралы алаңдаушылық білдірді. Қасым хан билігінің соңғы жылдарында қазақ билеушілері мен шайбанилердің өзара қатынастары шиеленіскен қалпында қала берді. 1516-17 жылдары қыста Шайбани әулетінің сұлтандары күш біріктіріп, қазақтарға қарсы жорыққа шықты. Қазақтардың Қасым ханның қасқа жол дейтін белгілі заңдары Қасым ханның есімімен байланыстырылды. Аталмыш заң ел басқару ісінде қолданылған. Негізгі орталықтарында Қыпшақ, Шағатай ұлыстары қолданған ярғу заңын қолданды. Қасым хан өзі билік құрған кезеңде қазақ халқының этникалық аумағын кеңейту барысында әдет-ғұрыптық заңдарға арқа сүйеген. Тіпті шариғат қағидасын мығым ұстанған отырықшы аудандарда да Қасым ханның қол астына өткен соң әдет-ғұрыпқа сүйенген қазылық биліктерге жүгіне бастаған. Қасым хан өз заңында Құран талаптарына қайшы келмейтін қазақи ғұрып ерекшеліктерін сақтаған. Мысалы, жеті атаға дейін үйленбеу, әмеңгерлік, құдалық, жоралар, қазылық билік тағы басқа. Ол халықтың көкейінен шыққан әрі ежелден келе жатқан билік дәстүрді әдет ғұрыптық жарығына жаңғыртып күшейткен. Бұл заңға енген ережелер мүлік заңы, әскери заң, елшілік жоралар, жұртшылық заңы. Мұхаммед Хайдаридің жазуы бойынша Қасым хан 1518 жылы өлген. Ал Тахир Мұхаммедтің Рузат ат-Тарихин атты еңбегінде Қасым хан 1520-24 жылдар аралығында өлген деген деректер келтіріледі. Қыдырғали Жалайырдың айтуынша, Қасым Сарайшық қаласында қайтыс болған. Құрметті достар, бүгінгі бағдарлама аяқталды. Егер ұнап жатса, өздеріңіз білесіздер, лайк басыңыздар. Өздеріңіздің ойларыңызды, пікірлеріңізді бағдарлама туралы астындағы комментарий бөліміне міндетті түрде жазуды ұмытпаңыздар. Тарих ағай.